Мамырдың басы мереке. Әркез тіркес келетін үш мерекенің де осал жоқ. Халқымыз үшін бұлардың мәні мен маңызы бір-бірінен артықта емес, кемде емес, тең. Әділ жұрт қай-қайсында жатырқамай, жатсынбай атап өтеді. Бірлік күні, одан соң отан қорғаушылар күні, іле-шала жеңіс күні. Сол үш мерекенің екеуі осы аптаға түсті. 7 мамыр Қазақстанда отан қорғаушылар күні. Бұл салтанат Ақордадан басталды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев отан қорғаушылар күні қарсаңында елді қорғап жүрген азаматтарды қабылдап мадақтады. 6 әскери 2-ші дәрежелі даңқ орденімен, тағы 7 адам 2-ші, 3-ші дәрежелі айбын ордендерімен марапатталды. Тағы 6 адам ерлігі үшін және жауынгерлік ерлігі үшін медальдарын кеуделеріне тақты. 2-ші дәрежелі айбын орденімен Жамбылова Раушан Сүйінбек қызы наградталады. Халқымызда бейнеттің де зейнеті бар деген сөзі бар. Сол істеген бейнеттеріңіз жанып, мемлекет қызметтеріңізді бағалап тұр. Өздеріңізге орден мен медаль тапсыру арқылы мемлекет сіздерге өзінің ризашылығын және бағасын береді.